Сәлеметсіздерме балалар, 53 сабақ 3 таңбалы санға көбейту алгоритмі. Бірінші есеп. Өрнектің шығарылуын амалдар бойынша жаз. ЮНЕСКО-ның құрылған жылын есептеп шығар. ЮНЕСКО біріккен ұлттар ұйымының білім, ғылым және мәдениет мәселелері жөніндегі мамандандырылған мекемесі. Оның жұмысына мәдениет және тарихи ескерткіштерді қорғау кіреді дейді. Енді сол ЮНЕСКО жаңағы қай жылы құрылған екен, соны табамыз. Ол үшін мына амалдарды орындалып шығу керекпіз және ол амалдарды ретімен жасайық. Бірінші амал мына көбейтінді, екінші амал екінші көбейтінді, үшінші амал азайту, төртінші амал соңғы азайту. Тең. Бірінші көбейткенде 3651-36-ға 31436 шықты. Міне ол баған түрінде көбейтілген. Келесі 1276-28 көбейткенде 35728 шықты. Міне ол. Енді бірінші шыққан саннан екінші көбейтінде шыққан санды азайтамыз. Және үшінші 93763-ті азайтамыз олардан. Ол міне бірінші азайту, екінші азайту. Сонда 1945 шықты. Яғни ЮНЕСКО 1945 жылы құрылған екен. Үшінші есеп баған түрінде есепте. Міне бірінші, екінші, үшінші, төртінші, бесінші есептен шығарып қойдым баған түрінде. Қарап өздеріңдікін тексерсеңдер болады. Және алтысын қалдырып қойдым, бірге орындайық деп. Ал кеттік, бірге орындайық. 4103-ті 221-ге көбейтеміз. Оны баған түрінде осылай жазамыз. Бірліктің астына бірлігін, ондықтың астына ондығын, жүздіктің астына жүздігін. Енді қалай жазу қатты маңызды емес, бірақ көбейткенде толымсыз көбейткілер шығады қазір мына жерде. Соларды ретімен жазу ол міндетті. Кеттік, бірге көбейтеміз. 4103-ті. Бірге 3-ке көбейтеміз, осы бірліктің астына жазамыз. 3, бірге 0-ді көбейтеміз, 0, бірге 1-ді көбейтеміз, 1, бірге 4-ті көбейтеміз, 4. Жазып, енді 2-ге көбейтеміз. 2-ге көбейтінгетін 2 ондықтың орында тұр ғой. Енді ол ондықтың астына жазылады. 2-ге 3-ті көбейтеміз, 6, 2-ге 0-ді көбейтеміз, 0, 2-ге 1-ді көбейтеміз, 100-дік пі? Так, 2, мына жерге жазылады. 2-ге 4, мына жерге жазылады. Так, енді келесі жүздіктің орнында тұрған екіні, мына екіні, мына жүздіктің астынан бастап жазамыз. Бір деген жүздік тұр ғой, соның астына жазамыз. Мына жерге келеді. Яғни бір орын жылжып отырады екен. Келесі мысалы төртінші орын сан болған кезде ол да бір орын солға қарай жылжып отырады. 2-ге 3-ті көбейтеміз, 6. Енді осы сан шығады ғой, 8206. 2-ге көбейткен кезде тура сол 0 2 8. Міне көрдіңіздер ма? Бір орын жылжып отырады. Енді осылардың бәрін қосамыз. 3 астында ештеңе жоқ, 0 мен 6-ны қосамыз, 6. көрдіңіздер ма? Егер дұрыс жазбасаңдар, мысалға 6-ны мына 6-ның астына қойып кетсеңіздер, уже қате болып саналады. 12 болып кетеді. Ол ретімен бірге 6 қосылу керек. 7. 4-ке 2-ні қосамыз, 8. 8-ге 2-ні қосамыз, 10. 1 ойда 8, ойда 1 мен 9. Ой, 4-ке 2-ні қосқан кезде 6 ғой, 8-де жүрдім. Көбейтіп 4-ге 2-ге 6, 8-ге 2-ге 11, 8, 10, 9. 906763 шықты. 4-ші есеп, сызба бойынша өрнек құрастыр және ондағы амалдардың орындалу ретін белгіле. Бұл жерде балалар саламынан бірінші орындалады. Ол жақ шағаламыз, міне осы шықты, мен орындаған кезде, көбейткен кезде. Оны бөлеміз 3-ке, міне өрнекті жаздым мен осылай. Оған, міне, наушағат, бірақ мен әлі белгісіз ғой, өрнек жазып жатқан кезде бірінші көбейтеміз, оны 3-ке бөлеміз, одан кейін қосу, міне сосын мынау көбейтінді кетеді, міне 3612 көбейтіп азайту, одан кейін міне мынау жақша кетеді, көк түспен белгіленген 1025-ті бөлеміз 5-ке, сосын оны шыққанда көбейтеміз 272-ге. Осы өрнекті аламыз, жеке жеке амалдармен мен орындап жазып қойдым баған түрінде. Сонда қанша? 7 амал шықты. Ең соңында 650 мың шықты. Оны жазып қояйық. 650 мың. Түсінікті балалар, бізге ең маңыздысы мына өрнекті құру болған. Одан кейін ретімен шығару. Мына жерге жазып қойдым. Не шықты? 5-ші есеп қалдықпен бөлуді орында. Және тексер. 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші есепті орындап қойдым. Және тексердім, бөлдік, сосын тексердік. Тексерген кезде көбейтеміз және қалдығын қосуды ұмытып кетпеңдер. Қалдық қосқан кезде
алғашқы сан шығарды. Мысалы, екі қалдықты қосты, сол кезде 951 376 шықты. Екінші есепте сол 24 қалдықты қосып тексердік. Бірінші көбейтіп аламыз. Бөлінденің мәнімен бөлгішке. Бөлгішті екен көбейтіп. Сосын қалдықты қосамыз. Үшінші есепті де тура солай жасадым. Төртінші есепті де тура солай. Көбейтіп қалдықтарын қосып тексердім. Енді бесінші есепті шығып тұр. Енді алтыншы есепті бірге шығарайық. Е, балалар, кеттік. 112571-ді бөлеміз 37-ге. 1, 11 жетпейді, 112-ден қайырамыз. 3-ден береміз. 3 жерде 7, 21, 2 ойда. 3 жерде 3, 9 ойдағымен 11. 112-ден 1-ді алсақ, ой, 112-ден 111-ді алсақ, 1 қалып, 5-ді түсіреміз. 15, 37-ге жетпейді, 7-ді түсіреміз. 2 бірде санды түсіргендіктен 0 береміз. Енді 157-ні 37-ге бөлеміз. 4-ден берсек болады. 4 жерде 7, 7, 28, 2 ойда. 3 жерде 4, 12, ойдағы 2 мен 14. 17-ден 8 аламыз 9, аржағы 0-ге, енді 7-ге 1-ді түсіреміз, 91, 2-ді емеғана бере аламыз, 2 жерде 7, 14, 1 ойда 6, ойдағымен 7, 91-ден 74-ді аламыз, 11-ден 4-ді алсақ 7, 9-ын 1-ге 8, 8-ден 7-ді алсақ 1, енді 17 қалдық қалады. Енді қалай тексереміз? 3042-ден шыққан санды көбейтеміз бөлгішке. 2, 7, 7, 14, 1 ойда, 28, 29, 14, 1 ойда, 2 ойда, 0, 2 түседі, 3, 7, 7, 21. 3-ді көбейтемін 6, 12, 1 ойда, 0 болады, 1 жазылады, 3, 9. Енді барлығы қосамыз. 4, 9, 6, 15, 1 ойда, 4 ойда, 5, 2, 11. Көпетінің таптық, енді оған қалдықты қосамыз. 112.554-ке қосамыз 17-ні. Бұнда болады 112.500-6.71 болады. 112.571 алдындағы санымыз сол бөлінгіш 112.571-дің өзі шықты. Алтыншы есеп, ата-аналар балаларына белгілі бір сомаға жиһаз сатып әперді. Түпіртек бойынша әрбір балаға қандай жиһаз жинағын сатып әпергенін анықта. Мысалға, бірінші Әлияға, Научиге 4 зат сатып алып бергені анық. Біріншісі 1540 теңге тұрады екен. Екіншісі белгісіз, үшіншісі белгісіз, төртіншісі 2070 теңге тұрады. Ал барлық сома ол 172732. Енді не істейміз? Осы 172732-ден азайтамыз 1540-ты және 2070-ті. Міне, мен азайттым. Бірінші екеуін қосып алып азайтсам да болады. Сол кезде 70122 шықты. Ал енді 70122 шықты, ол бір ғана зат емес, екі зат. Енді нәрсені қараймыз. Қандай жиһаз, екі жиһаздың қосындысы 70122-ге жақындайды. Примерно 20033 пен 50089 қоссақ, сол болатын сияқты, қосып көріп едік, шынымен де 70122 шықты. Яғни Әлияға шифонер және төсек сатып алып берген екен. Нәрде белгісіздері сол, шифонер және төсек. Келесі Арманға 300 зат сатып алып берген екен, барлық 45033 теңге. Бір заты белгілі 5000 теңге, ол балалар креслосы. Енді екі зат табу керек, біз ол үшін 45033-тен алып тастаймыз 5000-ді. Міне, алдық. Сол кезде 40033 шықты. Ал енді 40033 қандай екі заттан тұрады екен, ол 20033 және 20000, екеуін қоссақ 40033 шығады. Яғни төсек сатып алып берген және жазу үстелін сатып алып беріп Арманға. Келесі Серікке 115540-қа алып берген 3 зат. Бір заты ғана белгісіз. Оны бір зат белгісі табу үшін 115000-нан алып тастаймыз 1540-ты және 10000-ды. Сол кезде қалды 5000. 5000-ға бізде не келеді? Балалар кресласы. Яғни серікке балалар кресласын алған. Келесі 4-ші Айнаға 4 зат, оның біреуісі белгісіз, барлық сума белгілі 164699. Яғни осы сумадан мына үшеуінің қосындысын алып тастасақ, міне 1540 шықты. Ол бір заттың ғана ақшасы, мына жерден қараймыз. Ол жұмсақ жиһаздың ақшасы екен, 1540, яғни Айнаға жұмсақ жиһаз сатып беріпті. Келесі Бауыржанға 82.92-ге
төрт зат алып берген екен, оның біреуі белгісіз. Енді соны тауып көрейік. Яғни 82192-ден аламыз осы үш санның қосындысын. Онда тек мынау қалады. Көрейік, 10 мың қалды. Значит, 10 мыңның товары, жиһазы бізде не екен? Ол шкаф. Яғни бауыржанға шкаф сатып алып берген екен. Жетінші есеп, есептеу керек. Бөлуді орындаймыз. Бірінші, екінші, үшінші, төртінші, бесінші. Есептер шығарып қойдым. Алтыншы есепті бәріміз бірге шығарайық. 10968-ді бөлеміз 24-ке. 1, 10, 7, 24-ке. 24 тепкіші 109-дан қайырамыз. Нешеден береміз? 5-тен берсек асып кетеді. 4-тен беріп көрейік. 4-ші 4-тің 16. Бір ойда 8 ойдағымен 9. Азайтамыз. 9-ын 6 аламыз 3. 10-ын 9 аламыз 1. 6-ны түсіреміз. 5-тен берсек болады енді. 5-ші 4-тің 22 ойда. 2-ші 5-тің 10 ойдағым 2-мен 12. 6-дан 0-ды аламыз 6, 3-тен 2-ді аламыз 1. Енді 8-ді түсіреміз. Нешеден береміз? 7-ден береміз. 7-ді 4-тің 28 2 ойда. 7-ді 7-тің 14 ойдағы 2-мен 16 болады. 168-ден 168 алсақ, нор. Онда 457 шықты. Осымен 7-ші есеп аяқталды. 8-ші есеп. Фигураны үлкен текшеге дейін толықтыру үшін қанша кіші текше қосу қажет деді. Мына үлкен текшеміз біздің. Олар бірнеше текшеден тұрады, не? Ал мына текшені сол осында текше жасау керек болса, толықтыр. Екі тәсілі бар. Бірінші тәсілі көрсетейін. Мынаны бекер бермеген шығар деп соны пайдаланайық. Мына жерде әр қабырғасында 4 кішкентай текшелерден тұрады, иә? 4 кубтан тұрады. Ол деген сөз, балалар, біз көлемді өткен кезде біз текшелерді қанша көлем екенін білу үшін оны кубтайтынбыз. Өйткені бұл текше барлық қабырғасы тең, параллелепипед емес. Үш қабырғаны көбейтетінбіз, иә, параллелепипед апасы. Ал мына текше болғанда тек қана бір қабырғаны кубтай саламыз. Себебі оның әр қабырғасы тең. Әр қабырғада 4 текшеден болғандықтан біз 4-ті кубтаймыз. Ол деген сөз 64-ке тең екен. Яғни мына жерде 64 текше бар. Ал енді бұны V1 деп қарастырсақ, енді V2 мына жерді санайық текшелер. Оны қалай санаймыз? Бірінші астын саналайық. 4 мына жағында, иә, мына жағында да 4. Көбейту 4. Көбейту жоғары қарата бір ғана текше. Оны бірді көбейтеміз. Қосу. Енді мына үстіндегі текшені санайық. Мына жерден бастап жоғары қарай. 3 биіктігі, 3 көбейту ұзындығында 4 текше тұр. 4 көбейту мына ені 1 текше. 3-ке 4-ті көбейтеміз 16, оған қосамыз 3-ке 4-ті көбейтеміз 12. Тең 28 текше бар екен. Мынау бізде 28 текше. Ал енді қанша керек екенін білу үшін V1-ден алып тастаймыз. Мынадан, яғни, алып тастаймыз V2-ні. 64-ден азайтамыз 28-ді. Тең болады 36. 36 текше керек екен мына жерге. Ал екінші оңай тәсілі бар. Ол бізде осыны жерді санай салу. 4 ұзындығы көбейту мына жақ ені 3 көбейту биіктігі. Биіктігі де 3 текше керек екен. 3 тең 12, 12-ке өтсе 36. Жауабы 36 текше қажет. Түсінікті ма, балалар, өздеріңе қай жол ыңғайлы, сол жолмен есептейсіңдер. 9-ші есеп тапсырманы орында. А. Периметр 20 см, ауданы 24 см квадрат болатын тік 4 бұрышсыз дейді. Периметрі, яғни екі көбейту, А қосу Б. Бұл қабырғалар тік 4 бұрыштың. Оны екі еселейтін кезде периметр шығады. Немесе ол деген сөз мына қабырғалардың барлығының қосындысы 20 болу керек. Ал ауданы 24 сантиметр квадрат. Ол деген сөз ені мен ұзындығын, ұзындығы мен енін көбейтеді. Түсінікті ма? Ал енді қарап көрейік. А тең не болуы мүмкін? Мысалы А тең 12 болса, Б 2-ге тең болу керек. Сол кезде 24 болады. Енді мына қойып көрейік. 12 2-ні қоссақ 14, 14-ті 2-ге бөлсек 24 болып кетеді. Яғни бізге 12 мен 2-ні қоюға болмайды екен. Келесі тағы қандай вариант бар? 3 пен 8, иә? 8 ұзындық болсын, 3 ені болсын. 8-ге 3-ті көбейтсек 24-ті шығып тұр. Енді периметрін көрейік. 8-ге 3-ті қоссақ 11, 11-ді 2-ге бөлсек 22 болып кетеді периметр. Тағы да болмайды. Енді 6-ны қояйық. 6 мен 4. 6 ұзындығы болсын, 4 ені болсын. Көбейтсек 24. Ал енді 6-ға 4-ті қоссақ 10, 10-ді 2-ге бөлсек 20. О, дұрыс таптық. Яғни ұзындығы 6 см. Ені бізде 4 см екен.
Мен мына жерге сызып қойдым тік төртбұрышты. Енді сендер дәптерлеріңе точно сызыңдар. Былай 6, былай ені 4. Сонымен жауабы 6 да 4 екен. Келесі ә есебі бар екен. Ауданы А дейді осы тапсырмасында берілген тік төртбұрыштың ауданынан 2 есе кіші тік бұрышты үшбұрышсыз дейді. Мына 24 болса ауданы, яғни 12 сантиметр квадрат болатын тік бұрышты үшбұрышсыз дейді. 24-ті, яғни есті бөлеміз 2-ге. 0 былай жазайық. Жарайды. Тең 24 бөлу 2, тең 12 сантиметр квадрат. Ауданы үш бұрыштың 12 сантиметр квадрат болу керек екен. Ол үшін тура осының жартысын аламыз. Қазір тік бұрышты үш бұрышты ауданай бұрышы тік болу керек. Мына жерде тік бұрышты үш бұрыш жоқ сияқты. Мынаны алайын. Почти. Ну, енді сендер әдемілеп сызыңдар, мен кішкене қате, мен тура жартысы онан бөлгендегісі. Мен осылай сызып көрсетсе салайын просто сендерге. Немесе, ой, мен емес қисық сызыла береді. Немесе, мен тік бұрышын төменге қаратсам да болады. Менікі енді жаңағы фигурам сондай болды да. Ну, түсініңдер, мен бұрышы тік. Үш бұрыш және ауданы тең жартысы 12 сантиметр квадратқа тең. Түсінікті ғой, иә? Болды, осымен есеп аяқталды. 9-шы есеп. 10-шы есеп тапсырманы орында. Арман 22-ші қыркүйекте дүниеге келген. Ол Әлиядан 60 күн кіші. Биылғы жылы Арманның туған күні сенбіге сәйкес келді. Жексенбіге. Сендердің кітаптарың бойынша жексенбі, жексенбіге сәйкес келді. Әлияның туған күні биылғы жылы аптаның қай күніне сәйкес келеді дейді. Бізге Әлияның туған күні қашан деп сұрап тұрған жоқ, тек қана қай күнге сәйкес келетіндігін сұрап тұр. 60 күн Әлия үлкен екен. Яғни біз 60-ты бөлеміз 7-ге. Себебі бір аптада 7 күн бар ғой. 60-ты 7-ге бөлеміз. Тең болады. 8-ден береміз. 7-8-56 және 4 қалдық болады. Егер ровно бөлінсе, онда тура сол сәйкес келетін еді арман туған күнімен. Ал қалдық қалып қалды 8, яғни жексенбіден, мысалға жексенбіден азайтамыз 4 күнді. Немесе 7-ші күннен азайтамыз 4 күнді. Деп айтамыз, сол кезде 3-ші күн шығады, яғни сәрсенбі. Әлияның туған күні жауапы сәрсенбіге сәйкес келеді екен. Түсінікті ме, балалар, жазып қойдым. Әлияның туған күні сәрсенбіге сәйкес келеді. 11-ші есеп 6 есеп екен, 5-ші шығарып қойдым. Енді 6-сын бірге шығарайық, кеттік. 5-ші 4-ім 20, 0 түсет 2 ойда, 15, ойдағы 2-ін 17, 0, 1 түсет ойдағы, 5-ші 9-ім 25. Енді 7-ні көбейтеміз. 7, 4, 28, 2 ойда, 21, 23, 2 ойда, 0, 2 түсет ойдағы, 5, 7, 7, 35. 2-ні көбейтеміз. 2, 7, 4, мәне жүздіктің арасында жазам. Мән беріңдер, балалар. Бір қадам жазып отырады. 2, 7, 4, көбейтеміз. 8, 2, 7, 3, 6, 0, 2, 7, 5, 10. Енді барлығын тоғымсыз көбейтінгерді қосамыз. 0, 15, 1 ойда, 4, 12 ойдағы мен 13, 1 ойда. 7, 13, ойдағы 1 мен 14, 1 ойды тағы да, 7, ойдағы мен 8, 3, 1. Не шықты сонда? 1 миллион 384 350 шықты. Қалғандарын тексеріп алыңдар, ә, балалар? Осымен 53-ші сабақ аяқталды, балалар. Сау болыңдар.